ұлыбритания енді карантинге оралмау мүмкін және көпшілік қатысатын шараларда халықтан вакцина паспортын талап етпейді бұны осы елдің денсаулық сақтау министрі саджид джавид BBC телерадио корпорациясына берген сұхбатында мәлімдеді мен бұдан былай локдаунды күтпеймін және әрқарай вакцина паспорты жоспарымен жүрмейтінімізді айтуға қуаныштымын деді министр ұлыбритания әлемде коронавирустан ең көп адам жоғалтқан мемлекеттердің бірі ал жергілікті үкімет шілдеде вакцинаға үміттеніп шектеу шараларын жеңілдетуге кірісті содан бері корольдікте вирус жұқтыру оқиғалары қайта көбейе бастаған